Ел егемендігіне биыл 28 жыл. Ең басты мереке тәуелсіздік күніне арналған салтанатты жиындар өңірдің барлық ауданында ұйымдастырылды. Қасиетті де қастерлі мейрамда еркіндік ұғымы ұлықталып, тәуелсіздіктің баянды болуына өз еңбегімен үлес қосқан сала үздіктері марапатталды. Мереке қарсаңында Мерген ауылында күрделі жөндеуден соң дәрігерлік амбулатория пайдалануға берілді. Елді мекен тұрғындарын құттықтаған аудан әкімі биыл 5 медициналық нысанның күрделі жөнделгенін атап өтті. Сондай-ақ 3 амбулаторияның ескі көліктері жаңаланса, аудандық ауруханадан компьютерлік томография аппараттарымен қамтылған инсультті орталық ашылды. Жалпы нысанды жаңғыртуға 35 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалды. Мерген ауылында үлкен қуаныш, себебі амбулаториямызды үлкен күрделі жөндеуден өткізіп, бүгін тәуелсіздіктің қарсаңында осындай жақсы қуанышпенен ауыл тұрғындары болып келген қонақтар бәріміз қарсы алып қуанышқа бөленіп атырмыз. Мынау тәуелсіздіктің ғұмыры ұзақ болсын дегім келеді. Мынау мердігер компанияға тәуелсіздікке қарсы үлкен сыйлық жасап, біздерге амбулаторияны күрделі жөндеуден өткізіп бергеніне мыңда бір рахмет айтамыз. Аудандағы мерекелік шаралар салтанатты жиынға ұласты. Онда ауданның өсу өркендеуіне үлес қосқан азаматтар мен білім беру, денсаулық сақтау, мәдениет саласының үздіктері марапатталды. Сондай-ақ еңбек ардагерлері, көпбалалы аналарға да құрмет көрсетілді. Поздравляю всех с днем. Әр кәсіпкер әлеуметтік жауапкершілікті жете сезініп өтейіз. Мен кәсіпкер ретінде әрдайым тұрмысы төмен, көмекке зәру жандарға қол ұшын созып отырамын. Қайырымдылық істерді жиі ұйымдастырамыз. Әсіресе Ақжайық ауданында бірнеше шара ұйымдастырдық. Ұлық мереке тәуелсіздік күніне арналған салтанатты жиын Сырым ауданында да өтті. Аудан әкімі тұрғындарды құттықтап, мерекеге орай аудан экономикасын дамытуға еңбегі елеулі жандарды марапаттады. Сондай-ақ Нұр Отан партиясының Қазақстан халқы ассамблеясының алғыс хаттары табысталды. Салтанатты шара аудан көркем өнерпаздарының тәуелсіздік елімнің ерлік жолы атты мерекелік концертімен жалғасты. Бұл мереке қазақ халқы үшін оңайлықпен келген жоқ. Бұл біздің ұлтымыз үшін, жалпы қазақстандықтар үшін үлкен қастерлі мереке. Сондықтан әрбір қазақстандық осы мерекені құрмет тұтып қастерлей білу керек деп есептеймін. Енді осы шарада мен осы аудан әкімінің марапатына ие болдым. Жәнібек ауданында мереке тәуелсіздік аңсаған арман, қол жеткен мұрат атты кітап көрмесімен басталды. Аудан активінің басын қосқан салтанатты жиын жыл бойы атқарылған жұмыстың қорытындысы іспеттес. Бұл күні еселі еңбек, мінсіз қызмет атқарған бірқатар тұрғын облыс әкімінің, облыстық мәслихат хатшысының алғыс хаттарын алып, Талғат Бегелденов және өнер саласының үздігі төсбелгілеріне ие болды. Сондай-ақ 12 аталым бойынша анықталған әр саланың үздіктері де аудан әкімінің марапатына бөленді. Тәуелсіздік күні 16-90-дағы мерекесімен жалпы халықты бүкіл құттықтаймын. Қазақстан Республикасының бұл ата-бабаларымыздың аңсаған мерекесі біздің ұрпағымызға осы жақсылық бұйырды. Ұзағынан болғай тәуелсіздігіміз тұғырлы болып, жастарымыз ғұмырлы болып осы тәуелсіздіктің қызығын көруге тілектеспін. Тәуелсіздік тәуекел еткеннің ғана бағына бұйырады. 28 жылдан бері еліміз өсіп өркендеп, талай ұлт пен ұлыстың құтты мекеніне айналды. Бөкей ордасы ауданының орталығында өткен салтанатты жиында халық әндері шырқалып, ұлттық билер орындалды. Сондай-ақ сан салада еңбектеніп жүрген жандар құрметке бөленді. Рауан Дәлей, Владимир Липатов, Әлішер Сұлтанов, Ернар Шакенов, Дастан Оразбаев, Ақжайық арнасы.